Тойдың болғанынан бұл атысы қызық. Алматыда сағындырған әндерай ретро фестивалі өтеді дегеннен бастап, көрерменнің көңілінде кімдер қатысады деген сауал болды. Бір емес екі бірдей кеш алматылықтардың көңілін қуантты. Біз алғашқы кешке куә болдық. Бірінші концертте болмаған әншілер сапарларынан кешігіп ұшып келіп, екінші концертке қатысқан. 40-қа жуық ән орындалып, жеке әншілер дуэт, трио, квартет болып топтасып өнер көрсетті. Соның бірі Самал тобы және Серік Ибрагимов. Серік Ибрагимов бауырымызбен бірге Тұманбай Молдағалиев атамыздың сөзіне жазылған Әсет Бесеуов атамыздың әні Ақгүлім әнін орындаймыз. Қабылдаңыздар. Иә, жаңаша бақытта, жаңаша өңдеуде барлық түрін естіген боларсыздар, бірақ біздің орындауымыздағы Ақгүлім әнін тыңдаңыздар және бағасын беріңіздер. Бөлек болады. Самал тобында Серік Ибрагимовты де музыкалық аспаптарсыз елестете алмаймыз. Бұл жолда сол үрдістерінен жаңылмады. Үш инструментпен Ақжан өзі вокалист. Ондай кештер міндетті түрде керек. Себебі өскелең ұрпақ деп қойсаңыз. Жоқ, көрермендер бар, үлкен кісілер бар, білетін, білмейтіндерге таныстыру керек, біліп жүру керек деп ойлаймын. Сондықтан біз сондай бір жастарды да тыңдайтын және үлкендер де есіне алатын бағытта өңдеп жазып шығардық. Самал тобы барлығын істеп шығарды. Жігіттерге рахмет. Ретро концерттердің маңызы жайлы жігіттер жап жақсы сұхбат беріп тұрады. Алау тобының солисті асығып аптығып кадрға топ етті. Біздің эмоциямыз көрінбей қалды сірә, бірақ жан айқайымызды Серік жеткізді. Барлығын үлкендердің есінде шығар, енді жастар мысалы көбісі білмейді. Кім Ержан бар? Ержан! Олар достар, қатты уайымдап қалмаңыздар. Отбасылық достарды да көріп, концерт жайлы пікірлерін білдік. Халық жақсы білетін әндердің біреуі. Бұл әннің енді өтпеген кезі жоқ деп айтуға болады. Барлық жерде өтіп жүргенден, сондықтан жақсы әннің біреуі. Бұрынғы әндердің бәрі хит қой негізі. Ретро әндердің бәрі. Айтпақшы, ретро концерттің форматына сай келмеген туындылар да таңдалған. Мысалы, Әйгерім мен Ернар сиясы кеппеген әндерін орындады. Керек уақыттың тапшылығы бар. Әйгерімде де сондай, менде де сондай, сол үшін үлгеру жағы да кішкене қиындау болды. Сол себепті енді қазір әрине ретро әндердің шоқтығы биік қой. Ол әндермен біз не десем болады, өстік те, әлі де бізден кейінгі де ұрпақтар ол әндермен өседі. Бірақ тағы да күтпеген жағдай орын алды. Ернардың сұхбатына тура жарнамалық үзіліс іспетті Серік қосылды. Жарнамалық үзіліс деп айтуымызға да себеп бар. Қатыспағаннан көрі қатысқан жақсы, сол себепті енді қазір екі жүрек бөліп әнінде былай қатты неміс сияқты. Осындай Серікке ұқсағандар өстіп бұтшын шығарады сұхбаттың. Бұндай жігіт бұларды эстрададан вообще шығарып жүр керек. Ернар Айдардың концерті 4-ші желтоқсанда. Айтқандай Серік менің концертіме қатысады. Ассалаумалейкум, сізге қалайсыз? Амансыз ба? Денсаулығыңыз қалай? Жақсы ма? Соған шақырамыз, келіңіздер, күшті болады. Келіңіздер. Айтпағанды айтамыз. Тілеулес, ниеттес достар, әдетте осындай болады. Серіктің де, Ернардың да сахнада жүргендеріне 5 жыл. Жеке концерттерінде қашандан шылап, алдағы уақытта олардың шығармашылықтарына кеңірек тоқталатын боламыз. Лық толы залдар, үздіксіз қошеметтер, эстрада әншілерінің ғана кештерінде болады деп ойлап қалмаңыздар. Халықты көрдіңіз ғой, біз сахнадан шығып кеткен шапалақтап жатырды. Енді халықтың ондай қошеметінен кейін қалай сен ұлттық өнердің тыңдаушы жоқ дейсің. Сондықтан қазақ халқы бар жерде, қазақы тыңдайтын құлақ бар кезде дәстүрлі өнер өлмейді деп мен солай сенімен айта аламын. Заманауилықтарынан айнымайтын жас әншілер де бұл күні ескі әндерді, есті әндерді еске алды. Адана Меденова өнердегі бауырларымен жаңаша бағытта ескі әнге екінші таныс берді. Бүгін Бәкір Тәжібаевтың сөзіне жазылған Сейдала Байтерековтың әнін орындаймыз жігіттермен. Әннің аты «Күнге табыну». Күнге табыну. Біз осы сағындырғандар ретро фестиваліне Айдана ханыммен ән айтқанымыз өте қуаныштымыз. Мен де қуаныштым. Ретро фестиваль жылдан жылға көркейе берсін. Сізге үлкен рахмет. Сіздерге де көп-көп рахмет. Жақсы болады деп үміттенеміз. Кештен осындай қызықты сәттерді назарларыңызға ұсындық. Күле білгендеріңіз, өмір сүре білгендеріңіз. Жұлдыз арнасынан жұлдызды жаңалықтар күтіңіздер.